халықты жұмыспен қамту орталықтарын трансформациялау. Жұмыспен қамту орталықтарының қызметтері электронды еңбек биржасының порталы арқылы цифрлық форматта көрсетіледі. Жұмыспен қамту орталықтары мансап орталықтары болып қайта құрылады. Мансап орталықтарының мақсаты – жұмыссыздарды тіркеу, оларға қызмет іздеуге және мансабын жоспарлауға көмек көрсету, жұмыспен қамту шараларын белсенді жүргізу, халыққа аймақтағы еңбек нарығы туралы ақпарат беру. Жұмыспен қамту қызметі қол жеткізілген нәтижелер, жұмыссыздарды жұмысқа орналастыру және жұмыс берушінің бос орындарына мамандарды іріктеу бойынша қаржыландырылады.